Сәлеметсіздер ме, қымбат көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды ең біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазып өтіңіз. Видео астына бір дана лайк белгісін басып қойып, видеомызды жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз. Елімізде псориазды емдеу үшін дәрі-дәрмек тегін беріледі. Дүниежүзілік псориаз күні 29 қазанда әлемнің 80-нен астам елінде халықаралық псориаз қауымдастықтары федерациясының қамқорлығымен атап өтіледі делінген ЛКЗ ақпарат агенттігі. Қазақстанның денсаулық сақтау саласына 1,8 миллион доллар бөлген. Бұл күн псориаз немесе псориазды артритпен ауыратын адамдарға арналған және халықтың ауру туралы хабарландырығын арттыруға бағытталған. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, Қазақстанда псориаз диагнозы қойылған 6242 пациент ресми тіркелді. Олардың шамамен 30%-ында аурудың орташа және орташа ауыр түрлері бар. Біздің елімізде 2020 жылдан бастап псориазды емдеу тегін амбулаториялық дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету тізбесіне енгізілген және де міндетті медициналық сақтандыру шеңберінде қаржыландырады. Пациенттер тиімді гендік инженерлік биологиялық терапияны тегін алады. Бұл аурудың барлық жағымсыз белгілерін жоюға, теріні псориаз көріністерін тазартуға, сондай-ақ буындар мен зақымдануының дамуын болдырмауға және де осылайша өмір сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Бұл жаңалықтан баршаға хабардар болу үшін видеомызды жақындарыңызға таратуды және де лайк басуды ұмытпаңыз, қымбат көрермен. Алайда жасыл тарату оны жасаумен тең екенін ұмытпайық. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.